Армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қарағандының Шахан елді мекенінде қосымша табысын жасырды деген төрт отбасы істі болып жатыр. Облыс әкімі Женіс Қасымбек өңірдегі егістік алқаптарын аралады. Атап айтқанда Бұқар Жырау, Асакаров және Нұра аудандарында болып қайтты. Шахарымызда халықаралық IT-форум бастау алды. Оған 170-тен астам студенттер мен жас мамандар жиналды. Қарағандының Шахан елді мекенінде қосымша табысын жасырды деген төрт отбасы істі болып жатыр. Атаулы әлеметті көмек алған көп балалы аналар енді ақшаларын үкіметке қайтару үшін несиеге батуда. Тіпті жеті балалы әйелге қатысты сот шешімі шығып та үлгерген. Азаматша бір айдың ішінде 519 мың теңгені қазынаға қайтару тиіс. Жеті баланың анасы Назгүл Сәрсенбаева үкіметтің бұндай көмегі 5 тиынға да керек жоқ деп отыр. 4 ай бойы алып келген әлеметті көмегінің ақшасын әйел сот шешім арқылы бір айдың ішінде кері қайтару тиіс. Соңғы жаңалықтан әлі есін жимаған әйелдің банкте несие алудан өзге амалы болмай тұр. Енді мен 519 мың бітіп ойлаймын да, мысалы бізге ол үкіметтен берілген көмек, көмек ретінде. Енді мен оны жабу үшін мен кредит аламын. Енді мен айналып кеп оған кредит алуым керек. Енді мен қайда барам, енді бірақ жолдасым бір ғана жұмыс істейді, енді мына жерде жылауға шында. Ал көп балалы ана Нұрсұлу Алқайдарова сотта балдырғын тоздырып жүр. Төрт баласына 129 мың алып келген әйел сот шешімі пайдасына шешілмесе, ақырғы шараларға барам деп отыр. Өйткені сататын мүлкі қарызға ақшалатын жер жоқ. Осыдан 4 ай бұрын ресми тағайындалған әлеметтік көмектен қысқа көмір сатып алуға шағын несие алғаным үшін қағылдым деп отыр. Енді не істейміз, көмір алу керек. Февральдың кезінде аяз кәдімгі суық кез ғой өзі. Сол кезде барды, кредит алды. Мини кредит алды. И сосын оған ақша жетпейді деді бәрібір көмірге. Көмірге жетпейді деген соң анадан сұрадық, мамадан қарызға әр күннен сұрадық. Ал Шахан ауылының билік өкілдері зан бұзушылықтар әлеметтік көмекке іліккен отбасылардың зейнетақы түсімдерінен байқалған. Сөздерінше құжат тапсырған көп балалы аналар жолдастарының қосымша табысты жасырып келген. Маусым сайын жаңаратын мәліметтер базасы төрт отбасының заңсыздықтарын анықтаған. Қазір екі адамның ісі сотқа жіберілді. Бір көп балалы анаға қатысты шешім қабылданып, тағы екі адамның құжаттары тексеріліп жатыр. Адамдар әлеметтік көмекті қалай болғанда да алу үшін осындай заңсыз әрекеттерге барған. Шахан елді мекенінде әлеметті көмек алу үшін барлығы 20 адам арыз түсірген. Билік өкілдері жәрдемақыдан қағылғандардың саны бұдан да артуы мүмкін дейді. Өйткені көп балалы аналардың құжаттары тексеріліп жатыр. Ал сот шешімі шыққан Назгүл Сәрсенбаева 519 мыңды бір айдың ішінде қайтару тиіс. Әйтпесе жолдасы жалақы алатын жұмыс орнынан есеп шоты бұғатталып, тіпті кішкентай баласына берілетін жәрдемақыдан да қағылуы мүмкін. Айжарқын Сейсен, Мирамгүл Салқынбаева, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Женіс Қасымбек өңірдегі егістік алқаптарын аралады. Атап айтқанда Бұқар Жырау, Асакаров және Нұра аудандарында болып қайтты. Аймағымызда жалпы егін жинау жұмысы қазан айының соңына дейін аяқталу тиіс. Биыл жаздағы аптап ыстық пен жаңбырдың аз болуына байланысты астықтың түсімі былтырғымен салыстырғанда орташа деңгейде қалып отыр. Бұқар Жырау ауданында егін жинау науқаны 72% аяқталды. Аудан әкімінің пікірінше, астықты 1 қазанға дейін жинап, бітіру жоспарланған. 6 қазанға дейін картоп пен көкөніс жиналып болуы тиіс. Егер ауа райы қалыпты болса, барлығы уақытында аяқталмақ. Бұқар Жырауда Нұр СХ және Баймырза Агро 2018 секілді екі ірі шаруа қожалығы бар. Баймырза Агро 2018 шаруашылығы бір жыл бұрын ғана жұмысын бастаса да үлкен нәтижеге қол жеткізді. Кәсіпорын картоп пен көкөніс өсірумен айналысады. Посадили в этом году 140 гектар картофеля. Биыл 140 гектар картоп ектік, қойма кешенін салдық, қазір оны жылтумен айналысудамыз. Қазан айының соңына дейін жұмысты толық аяқтауды жоспарлап отырмыз. Онда 4 қойма орналасқан, әрқайсысы 760 тоннаға есептелген. Қазіргі уақытта қоймаларға картопты жүктейміз. Кешен жартылай толтырылды.
Ал Асакаров ауданында фермерлер астық жинау науқан 42 айының соңына дейін аяқтау жоспарлауда. Айтуынша аудандағы жалпы егіс көлемі 3018 гектарды құрайды. 211 мың гектардан астық жиналды. Шаруалар сандық технологияны пилоттық жоба ретінде өткен жылдан бастаған. 2-3 күн сайын жер серіктеріне суреттер жасалады. Егінді жинау жөнінде электронды карта дайындалған. Жаңа технология арқылы ылғалдылық және басқа да параметрлер анықталады. Цифрлық жүйенің өнімнің көбеюіне әсері мол деп түсіндірді облыс әкімі Найдаровский шаруашылығының басшысы. У нас начинается все с осени. Бізде барлық жұмыс күзде басталады. Бұл картаны күзде аламыз. Ол карта бізге қажетті бар жағдайды анықтап береді. Сонан соң осынау деректерге сай жұмыс істейміз. Осы технологиямен былтыр 500 гектар егін ексек, биыл 4000 гектарға ұлғайттық. Біздің көрсеткіш облыс бойынша орташа көрсеткіштен 1,5-2 есеге жоғары. Облыс әкімі барған келесі Нұра ауданында да жұмыс кесте бойынша жүріп жатыр. 21 күн ішінде егіннің барлығын жинау жоспарлануда. Ал 18-ші 42-тен бастап картоп жиналып жатыр. Аймақ басшысы егін ору жұмыстарының барысымен танысқаннан кейін шенеуніктерге бірнеше тапсырма берді. Тогда у нас это животноводство, это и субсидия должен быть. Поэтому мы сейчас ставим вопрос, чтобы и животноводство, и именно субсидии вместе погашали в республике. Это все трансферты в республике. В принципе, уже на приобретенную технику должны, да. Егін науқаны жоспар бойынша жүріп жатыр. Ең бастысы шаруаның бәрі ауа райына байланысты. Субсидия мәселесін жыл соңына дейін шешу қажет деп ескертті облыс әкімі сала басшыларына. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Білім алып кәсіп аш. Қарағанды облысында биыл бастау бизнес жобасы аясында 1000 адам оқудан өтті. Тағы 3000-нан астамы кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеріп шықпақшы. Кезекті аппараттық жиында бағдарлама барысы мен мемлекеттік сатып алу мәселесі талқыланды. Аты айтып тұрғандай, бастау бизнес кәсіпкерліктің әліппесін жан ашқан азаматтарға көмек беру үшін дайындалған. Жалпы бағдарлама 3 жылдан бері сәтті жұмыс істеп келеді. Оқыту негізінен 4 кезеңнен тұрады. Алдымен тыңдармандар тестке қатысады, кейін 30-дан 70 адамға дейін топқа бөлінеді. 3-ші кезеңде жеке оқытудан өтеді. Команда кәсіби бизнес жаттықтырушылар мен психологтардан құралған. 12 ай бойы олар студенттермен бірге жобаларды қарастырып, қаржыландыру және құқықтық мәселелерді шешуге көмектеседі. В настоящее время уже бүгінгі күні 2250 тыңдаушы оқудан өтті. Олардың ішінде жас кәсіпкер бойынша жоспар толық орындалды. 1350 адам оқытылды. Бұл дегеніміз 104%-ді құрайды. Бастау бизнес бағдарламасы республикалық кестеге сай жүргізіледі. 1000 адам курстан өтті. Бұл 27%-ді құрайды. Қазіргі уақытта оқытудың 4-ші кезеңі басталды. 884 тыңдаушы алынды. 29 қарашаға дейін оқыту аяқталады. Бастау бизнес түлектерінің 40%-дан астамы ауыл шаруашылық өндірісінде, қызмет көрсету саласында тіпті өнеркәсіпте өз істерін дөңгелетіп жүр. Ағымдағы жылдың 42 пен 90 аралығында 3700 адам курстан өтпек, оқытушылардың саны да үнемі арту үстінде. Барлық оқытушылар қатаң іріктеуден өтіп, бір ай бойы арнайы дәріс курсын тыңдауға міндетті. Тек осыдан кейін ғана жұмысқа жіберіледі. Қазір облыста жас кәсіпкерлерді 16 коуч оқытады. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек бюджет пен мемлекеттік сатып алу жүйесін игерілуіне мониторинг қалай жүргізілетін туралы мәселені көтерді. Оның айтуынша, қазір бұл жұмыс қолмен орындалады. Ол өз кезегінде көбінесе деректердің дұрыс көрсетілмеуіне әкеп соғады. Облыс әкімі бюджет қаражатын есептеу кезінде қателердің ықтималдығын болдырмау үшін мониторинг үдерісін автоматтандыруды тапсырды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда халықаралық IT-форум бастау алды. Оған 170-тен астам студенттер мен жас мамандар жиналды. Қатысушылар 3 күн ішінде мемлекеттік органдардың жұмысын жеңілдетуге көмектесетін мобильді қосымшаны әзірлеуі тиіс. Форум рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Биыл ұйымдастырушылар бірнеше кейстік тапсырмалар дайындаған. Олардың қатарында тұрғын үй кезегін жылжыту мониторинг қосымшалары мен шаһардағы электр қуатын үнемдеу бағдарламасын әзірлеу бар. Шараның серіктесі Авиата компаниясы болып табылады. Команда берілген тапсырманы 3 күн ішінде шешулері тиіс. Қарағандыдан шыққан көп-көп айтишниктер бар. Олар Мәскеуде істейді, Сингапурда, Америкада. Олардың бәрін біз осы бір жылдына бір рет осында жинаймыз. Олардан сұрайтынымыз жаңағы практикалық жағынан жас мамандарға
өз пікірлерін айтып, өз өмір жолын айтып, неден бастау керек, қашан қалай табу керек, уақытты жоғалтпас үшін, әсіресе осы қай қалаға бару керек, қай қалада қалай өмір сүру керек, қанша ақша керек оған, неден бастау керек, осы Қарағандының өзінде жұмыс істеймін десе, қай жерден жұмыс деп, қай жерде бірге біріктіріп, осы мамандар үшін қандай жобалар тиімді болатынын айтып беру үшін. Осымен екінші мәрте IT форумды өткізу үшін Қарағанды қаласы кездейсоқ таңдалған жоқ. Себебі шаһарда жоғары оқу орындары мен арнайы колледждерде мықты математикалық мектеп бар. Қарағандылық бағдарламашылар бүгінде әлемдегі жетекші IT компанияларда жұмыс істейді. Биылғы жылы форумның хедлайнері белгілі кәсіпкер және бағдарламашы Бағдат Мусин болды. Ол қатысушыларды ынталандырып, жігер беретін баяндама оқыды. Жалпы совет үкіметі кезінде математикалық база өте мықты болған ғой. Сол мына Қарағанды облысынан көптеген айтишіліктер шығады. Сондықтан соны жоғалтпау керек, соны дамыту керек, соны дамытып та осы жерге ар жаққа кетіп қалмау үшін сыртқы елдерге осы жерде жақсы бір орта құрастыру қажет, соны қалыптастыру қажет. Форум бағдарламасында үш күндік хакатон, IT бос орындар жәрмеңкесі, шеберлік сабақтары және сандық технологиялар көрмесі қарастырылған. Қатысушылар үшін отандық және халықаралық IT компаниялардың өкілдері, сондай қарағандылық жоғары оқу орындарының ұстаздары дәрістер мен семинарлар өткізеді. Сондай ең үздік әрі пайдалы жобаның әзірлеушісімен бірден келісімшарт жасалынады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған форум 27 қыркүйекке дейін жалғасады. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарттар күні қарсаңында қариялар және мүгедектерге арналған медициналық мекемеде қайырымдылық шара ұйымдастырылды. Акцияға Таңшолпан балалар үйінің тәрбиеленушілері, Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің облыстық департамент өкілдері атсалысты. Әлеуметтік медициналық мекемеде қайырымдылық шарасын ұйымдастырушылардың қолдауымен қызықты спорттық ойындар өткізілді. Оған қоса Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің Қарағанды облыстық департаменті қарттар үйіне материалдық көмек жасады. Қариялардың мерекесінде балалар үйінің тәрбиеленушілері концерт қойып берді. Әрқашында біздің балалар қарттарға қуаныш сыйлауда бірінші орында тұрады, сондықтан да біздің балалар өте үлкен көтеріңкі көңіл күймен бүгінгі акцияға келді. Және де акцияның алдында біз қарттармен бірге балалар жолдасық кездесу өткізген болатын, ол үстел теннисі, шашки және шахмат ойындарынан болашақта осы акцияны әрі қарай жалғастырып, қарттар үйімен тығыз байланыста боламыз деп ойлаймын. Қарттар және мүгедектерге арналған медициналық мекемесінде 150-ден астам жалғызбас және өздеріне қарай алмайтын қариялар мен мүгедектер бар. Бұл мекемеде 100-ге тарта адам еңбек етеді. Марат Мадалиев зейнеткер, еңбек ардагері. Осында дәрігер мамандардың қарауында. Қарияның айтуынша, мұндағы қарттар мен мүгедектерге барлық жағдай жасалған. У каждого своя судьба, но здесь мы получаем полный набор комплект помощи. Әркімдің маңдайына жазылған тағдыр бар. Дегенмен мұнда бізге гигиеналық тұрғыдан бастап, медициналық қызметке дейін толық көмек көрсетіледі. Біреуінің аяғы, біреуінің қолы жоқ. Соның бәрін мамандар қарайды. Бүгінгі шарада тамаша, біздің көңілімізді көтерді. Ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі мен облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент қайырымдылық шарасын үнемі ұйымдастырады. Бұл жолы олар балалар үйіне фотоаппарат, қарттар үйіне екі диван сыйға тартты. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көп балалы және тұрмысы төмен отбасылардың балалары Қарағанды облысының киелі жерлерін аралады. Еріктілермен саяхат атты экскурсия кеншілер шаһарының 85 жылдық мерейтойына орай рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. 80 оқушы екі топқа бөлініп, туған өлкенің тарихымен танысты. Жоба қалалық ішкі саясат бөлімінің қолдауымен жүзеге асырылды. Орталық Қазақстанның қасиет жерлерімен танысуға қызығушылық танытқандардың бірі Мираш Наргиз. 102-ші мектеп гимназияның 9-шы сынып оқушысы мұндай шараларға жиі қатысып тұратын көрінеді. Наргиз бұған дейін оңтүстік Қазақстандағы мәдени тарихи орындарда болып қайтқан. Оқушының айтуынша мұндай шаралар туған жердің тарихын тереңірек танып, зерттеуге мүмкіндік береді.
Мен үшін туған жеріміздің тарихы білу, ол маңызды деп сынайым. Және де осы экспедиция арқылы мен өзімнің осы ата-бабаларым жайлы көптеген ақпарат ала-алам деген ойдамын. Мысалы, Түркістан қаласында бізде түрлі әулиелер жайлы ақпарат білдік. Және де ондай әулиелер тек қана оңтүстік Қазақстан облысында емес, біздің осы орталық Қазақстанда да бар деген ойдамын. Және солар туралы білгім келеді. Көпбалалы және тұрмыс төмен отбасылардан шыққан 80 бала Қарағанды облысының қасиет жерлерімен танысуға мүмкіндік алды. Оқушылар тарихи өлкетану мұражайы, экомузей, Спасский мемориалдық кешені және саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу мұражайының экспонаттарын тамашалады. Әсіресе балалар қола дәуірінің соңғы кезеңінде орталық Қазақстанда қоныстанған тайпалар мәдениеті мен Беғазы Дәндібай ескерткіш кешендеріне ерекше қызығушылық танытты, дейді ұйымдастырушылар. Бұған дейін оқушылар осынау мәліметтерді кітаптан ғана оқыған болса, енді олар қасиет жерлермен практикалық түрде танысады. Біз көбіне сөзбен айтқымыз келеді. Одан да бір рет көрген жақсы. Бүгін көреді бұлар. Көргенде қалатын әсері ерекше болады. Мен оған кәміл сенемін. Бұл жерде міне Беғазы Дәндібай мәдениет анау өткен ғасырдың 30-шы жылдары жасалған Әлкен Барғұланның жаңалығын көреді. Сол кезде кім біледі? Осылардың ішінде болашақ ғалымдар жүр. Экскурсияда оқушылар көптеген блогерлер мен тарихшылармен танысты. Шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жобалар халықтың әлеуметтік әлсіз топтарындағы жастардың әрі қарай жетілуіне оң әсерін береді. Сонымен қатар тарихи орындарға саяхат жасаған балалар өздерінің білімдерін нығайтып қана қоймай, сонымен қатар ғылыми жобаларын жүзеге асыруға мүмкіндік алады. Жаңабек Нар, Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. 1-ші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.